Баршаңызға қайырлы күн. Сіздермен бірге Жансая. Бүгін сіздерге ең оңай, тойымды үй жағдайында салат әзірлеуді көрсететін боламын. Алдымен каналымды қолдап, тіркеліп, қоңырауша белгіні басып қоюды ұмытпаңыз. Бізге керекті 3 дана жұмыртқа суға піскен, жартылай кольцолап турап аламыз. Помидорды да дәл солай, үлкен помидор менде, бір помидор. Бұны да солай жартылай кольцолап тураймыз. Және үлкен қияр. Мен видеода көрсеткендей етіп барлығын осылай турап аласыздар. Каналымды қолдап, қазақша контенттің, яғни каналымның одан ары дамуына септеріңізді тигізіп, тіркеліп, қоңырауша белгіні басып қоюды ұмытпаңыздар және комментарияларыңызды қалдырып кетіңіздер. Банкідегі кукуруз 100 грамм және салаттың жапырағы 3 жапырақ. Турап алдық осылай. Дәміне қарай тұз саламыз, майонезімізді салып араластырамыз. Өте тойымды, жасап көріңіздер. Менімен бірге видеоның соңына дейін көргендеріңіз үшін рахмет. Істеп көріңіздер, ас болсын. Және де каналыма тіркелмеген болсаңыз, тіркеліп, қоңырауша белгіні басып, сол шеттегі все дегенді басып қойсаңыз, менің басқа да салған рецепттерімді көріп отыратын боласыз.